Hayırlı geç hanımlar ve mırzalar. Tüngü haber basalda. Aldarınızı Macari Koku Çambo. Assalamualaikum adal dostlar, assalamualaikum xabarlastar. Her gün sayın sizler men birge künde tünde tüngü xabar. Assalamualaikum tüngü xabardın tıraqta körermendere. Biz tağda tikeli efirdemiz. Tikeli efir keri baylanışım şasap tır. Sizler men birge Koko Jambo jäne men. Aralarınızda jükte elderi bolsa, öte korkatın adamları bolsa, kişkentay bağlıları bolsa, kan kısımı joğar adamları bolsa, efirden sel alısırağı otırıңыздар. Ekrandan alısı otsağınızdar, ütkene bağdarlama öte korkunıştı bolat. Biz kazır ömürdegi en korkunıştı sätterde eske alatın bolamız. Künde kezdesetin korkunıştı sätter deb atalat bugünkü taqırıp. Endeşe biz... Bastayma. Böyle geldim hakem. Japa, şimdi başkalarını bilmeyim bırak. Kazak'tın ömürü tuğulğandan bastap korkunuşko. Korkunuştan. Uyuktat bezetse bol. Ne deyip? Bu şey gelatır. Tuğlan kezde babay kiladır bol. Akbet nan deydi. Büjaydın kanday ekendi bilmeydi. Yo, kanlı değil ana. Büjay men babay men kündi xabarlaşıp jürgen sıyaqtı jı. Esiktin alında kündi kep turatın sıyaq. Babay, kel, alıp ket nan. Zakaz da, anday zakaz mı? Uyqtamay atsın ba? Esik alında sığandar jür deydi, neydi o? Men kızımdı kişkentay kezdi o. Kızım kişkentay kezinde iki kızımdı atası alıp ketip baratqan qoyan. Автобуста кетип барат бир жылап кетти сөйтсе жаа кызын жубатып атыр коркутуп аткан го ан кара кара болду болду анан кара каскыр кетип барат каскыр десе артында коян кетип барат деп ойлады анан корктан десе одан кийин мектеп 6-7 окуйтын кезге карай басылат сезим оянады уже өзү тияқты кыздар кеатыр депчи Jün adam, jabay adam. Tassan boyunda tiyaqtı kız jür dep şi. Oğan bizler elestetip alamız. Tiyağı var şimdi men şi. Kol ana. Bitip jüretin kızlar bolat dep şi. Soğan toy bağan. Suğa batıp baratqan bit. Kutqarındar dep atqan kızdan bäri qorqıp qaşıp ketken qoy. Odan keyin mektep bitiretin kezde kaz. Entidan qulaysın dar degen kaz. Ülken qorqınış bar qoy. Entidan qulaysın da adam bolmaysın degen kan. En klassikalık qorqınış bar. Ол мас келе жатыр деген. Қазір мастан қорқатындар бар, ә? Бұрында мас орыс келе жатыр деп қорқытатын болса, кейін орыстар мас қазақ келе жатыр деп қорқытады деген ғой. Пьяный казах идет деп, па? Списенок деп. Ең жалпы енді барлық қазақтардың барлығы қорқатын ол. Қазір банктен хабарласады қазір деп қорқатын жоқ. Ол қорқпа бәрі хабарласады ғой. Банк бір жер туған күнің құттықтайды ғой еще банк. Не бір жақсы. Сіз туған күніңіз бен деп па? Осы банкке қатысты неше түрлі аудиолар тарады. Аман бар еді ғой. Алло дейді. Сіздің алло дейді. Иә. Марат пекен дейді. А? Марат пекен сіздің несиеңіз бар дейді. Кім? Марат. Марат өліп қалған дейді ше. Қызығы банк қорқып тұр ғой. Сіздің несиеңіз бар, қашан төлейсіз? Ол өліп қалған деп. Қашан өліп қалды деген ананы қорқытып жіберген. Банкты қорқытып жібер, енді істейміз дегендей ме? Осы банкке қатысты да қырғын әңгімелер бар. Мысалы, менің ең қорқатыным бұл Индияның жігіттерінен. Индияның неге? Чак Норрисің өзі айтқан екен ғой, неден қорқасың деген кезде Индияның актерларынан қорқамын дейді екен. Неге? Өйткені олар удар тимей жатып құлатады. Тисе не болады деп айтады дейді де. Ол тимеген, тиген ерінде тимесе. Еще тисе қан шықпайды ше? Анемия бе. Жоқ, бір ақ рет тисе жарайды олар. Бір ұрғанда екі реттен ұрады ғой. Дүш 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 деп кәдімгі екі үш реттен ұрады да бір ұрған кезде.
Олар кәдім қорқынышты деген жай махаббат киноның өзін қорқынышты қып түсіре береді ғой кәдім. Мен бір индияның киносын көріп ырза болғаным, бүйтіп мылтықпен атады, ана әйелдің маңдайына оқ тиеді. Сол оқпен киноның соңына дейін жүреді. Бүйтіп өлейін деп атады, келе жатыр дейді ажағынан. Қайтып тұрады да, мына жағында дейді. Не деген оқ мынау мына жерде тұрған ше. Иә, біздің эфир қызық болып жатса, хабарласыңыздар, бірге талқылайық. Өзіміз талқылап қазір бытшын шығарамыз мына жерде. Ана қорқынышты киносы болып жатыр да. Бандит қашып келе жатыр ғой, бандит қашып келе жатыр. Полицейский бандиттің бәрі қуалайды да. Бандиттен қашып келе жатқан полиция бір кезде жақындап қалған кезде машинасына отырады да. Қолын терезеден шығарды да, пистолетпен жерге атады ғой анау ше. Дүх деп атса анау. Оқтың амортизациясына машинасымен бірге аспанға ұшып кетеді ғой кәдімгі. Негіз қорқынышты кино, бірақ анау комедия ғой. Мүмкін ғой негізі, мүмкін. Қалай мүмкін оқпен онда бір пистолет алып секіріп жүрмейді ме? Деп ана жақта амортизация. Жүргізуші дегеннен шығады. Жүргізушілердің ең қатты қорқатын қорқынышы май қызметкерлері. Жол полдан қатты қорқады ғой. Иә, баяғыда бала күнімізде полиция машинаға мінсек бірден жаңа полициядан қорқатынбыз да. Ол кезде ГАИ дейтін еді ғой, ГАИ келе жатыр. Біз ременді жауып алу үшін, документті жауып алу үшін түгендейміз өзіміз үшін емес ше. Иә, ременді біреуге бүйтіп тағып алса ше, өзім жауап беремін дейді. Иә. Жауап берсең жауап бере бер, просто алдына панельге 5000 теңге қоя сал да тақпай ақ қой дейді да. 5000 теңге қойды да тақпай ақ қой. Иә. Бала күнімізде қорқытатын ГАИ деп ше. Отыр ГАИ келе жатыр, алдына шығайын десең ГАИ келе жатыр деп. Андай бартовой машина бар ғой, жүк таситын бартовой машина болатын, ГАЗ 53 дейтін. Соның артында отыратынбыз. Тығылыңдар ГАИ деп біз тығылып отырамыз ғой. ГАИ деген кезде кан деп бәрін сөйтіп отырады. Керісінше қайда деп бүйтіп қарайдыңыз ғой. Бала күнде ГАИ-мен қорқытатын, бұжаймен қорқытатын. Енді әркімнің әртүрлі қорқынышы бар, құрметті көрермен. Сондықтан да өздеріңіздің дәл қазіргі жағдайда неден қатты қорқасыздар? Сол қорқыныштарыңызбен бөлсек, және бұл қорқыныштан қалай шығуға болады? Біз айтып отқан күнделікті кездесетін, жай ғана бұдан құтылуға болатын және бұның қатты артында үлкен қауіп-қатері жоқ қорқыныштар. Бізге мінекей қонағымыз хабарласып отыр екен, Маңғыстау облысынан Жандос мырза. Ассалаумағалейкум, жәке. Ассалаумағалейкум. Қалай алейкум ассалам, қайырлы түн. Жігіттер, бұл жерге адыр, бұл жер. Жайдан жаңа қорқып келдік аға. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Маңғыстау облысы Ақтау қаласынан. Қалайсыздар? Шүкір алла деп. Аманшылық па? Бұл жай деген сіз емес па шынымен? Иә, естіліп жатыр. Иә, бір есіңізде қалған қорқыныштар. Түнгі хабар дейтін передачаңыз басталғалы жалмай енді әрең түсіп жатыр. Міне. Күнде соғамыз. Бүгінге бұйыртып тұр екен. Иә, иншалла. Арнайы осы қорқыныш бағдарламасына. Қазіргі кезде қорқынышыңыз не аға? Өзі бала күндегі қорқыныш бар, орта буын, одан кейін жас кездегі, одан кейін қартайған кезде әр жастың өзінің қорқынышы болады ғой. Иә. Енді жас кезімізде сол бәріміз бабай бүжей деп ал келатыр деп. Қазір уже бабайды қорқытатындай деңгейде шығарсыздар қазір. Иә. Бабай келе жатты дегенде бабайдың өзі ой деп қашып кететін шығарсыз. Кіріп келіпсіз. Сондай жасқа келіп қалды. Қазір қорқыныштарыңыз айлық түспей жатса қорқатын шығарсыздар. Иә, кредитті уақыты келіп қалды, айлық түспей жатыр деп. Иә. Банк қорқытады. Үйдегі балаларыңызды әлі бөжаймен қорқытасыз ба, әлде қазір жаңа бір нәрсе таптыңыздар ма? Қазіргілер бөжайдан қорықпайды ғой. Қазіргілер керісінше базарға барсаң бөжай сатып алып берді деп шана. Бір көзді мультфильмдерді кәдімгі ужастарды көріп алады да, базарға барғаннан кейін соны сұрап жүреді ғой. Бала фанфан деген бірдеңе. Бір нәрсе бабайка бір бәле дегендер кәдімгі бөжайды ұстап жатқысы келеді ғой қазір балалар. Қазіргі балалар телефон зарядкасын тығып тастап қорқытатын шығарсыздар. Телефонды алып қоямыз, планшетті сөндіріп тастаймын. Бәрекелді, рахмет хабарласқаныңызға. Сәлем айтыңыз отбасыңызға. Дендеріңіз сау болсын, отбасыларыңыз аман болсын, оразаларыңыз қабыл болсын. Хабарластырыңыз бізге. Шынымен де адамда қорқыныш болмаса, мына өмірде бейғам өмір сүре бердім, өмірдің мәні болмай қалады екен. Бір нәрседен қорқып жүрген әйтеуір бір нәрсеге ұмтылып жүреді екенсің, иә, шынымен де. Иә. Әр жаңа айтқандай, әр жастың өзінің қорқыныштары бар.
қазіргі кезде енді шынмен бала шағасы бар кісілер айтыр, бала шағасын далаға жіберіп, мектепке жібергеннен кейін қорқып отырады. Мектепке жетіп алғанша қорқып отырады. Бір қалаға жіберсе, анау қалаға жеткенге дейін қорқып отырады деген секілді. Кейбір адамдар түстен қорқады. Өзі түс көріп отырады да, сол түстен шошып оянады, қайтып ұйықтауға қорқады. Неге? Сол түс жалғасып кете ме деп. Негізі ол да бар негізі біздің дәстүрімізде аты салтымыз айтады, түс көрсең, жаман түс көрсең. Кез келген адамға айта беруге болмайды деп, арнай түс шоратын кісілер болған, түс шоритын кісілер болған, көреген, өте дана кісілер болған, адамның өміріне қауіп тудырмайтын. Ол неге? Өйткені адамның жаман түс көргеннен кейін жаңа өмірінде болатын секілді болып тұрады. Өйткені ол бір рухани тылсым күш қой, оны түс деген. Соны көргеннен кейін өмірінде болатын секілді қорқыныш болып тұрады. Оны мысалы біреуге айтса, ол әзілдеп, иә, сен ертең өлесің деп айта салса, шынымен бізде қалжыңдап айта салу мүмкін. Иә, сен болды ол. 3 күннен кейін значит өлесің ғой сен жақында деп айта салу мүмкін. Ал адамның мына психологиясы қалай қабылдайтынын білмейсің, жүрегіне қатты алып қалуы мүмкін адам. Шынымен де ондай оқиғалар болған өмірде тарихта. Андай да бар ғой, мәке, біреу түсінде өліп қалсаң, "Ей, көп жасайды екенсің" дейді ғой. Міне сондай өте көреген кісілерге айту керек, сенің түсіңді жақсылыққа жорып беретін, саған керісінше мотивация беретін, сенің сағыңды сындырмайтын. Өйткен кезінде сондай тарихта оқиғалар болған, түсінде сен осы бір құздан құлап өлесің, жаман түс көрдің дегенде, сен таудан құлап өлесің деп айта салған. Ол өмір бойы таудан қашқан ба? Осы биіктіктен қорқады екен. Тауға шықпайды, үнемі жарға да шықпайды, мында биік жерге шықпайды екен. Бір күні палау жеп отқан, күріш жеп отырып, ана түбін қопарып жеп отырады ғой. Сонда бір де елестетіп отырып, ана түбесінде тұрған күріш құлаған кезде жүрек жарылып кеткен екен. Өзін елестетіп, төбеден құладым деп. Сондықтан да адамның ондай өте нәзік сезім болады. Сондықтан да түсті кім көрінгенге айта бермейді. Арнайы бір түс көретін білетін кісілерге барып айтады. Түс көргенде құлайтын түстер көрмеңіздер. Құлайтын түстер көрсеңіздер, екі шаг артқа тұрыңыздар деп қойсайшы. Шарлар көрсеңіздер. Екі шаг кроваттан екі шаг ұйықтаңыз. Енді қонағымыз шақырайық, мәке. Түнгі хабардың бүгінгі төрінде сөйлесе сөздің шешені әндері өте терең мағыналы, құдаларға, құдағиларға арналған бейне клиптерде бір ерекше жерлерде түсірілетін бір стандартқа сай емес, тойламайтын ерекше бір қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, композитор, бір сөзбен айтқанда Кентау! Бірлік болсын әлемге, бірлік болсын елімізге. Бірлік болсын әлемге, бірлік болсын елімізге. Бірлік болсын әлемге, бірлік болсын елімізге. Әлемге бірлік
Жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Кентал. Кенталдың негізі шын атын көбісі біле бермейді. Көбісі біледі негізі. Кентал деп кетеді. Ол Талғат Кенжебулат деген қысқасы. Кен Джебулатов. Талғат. Жаннай деген сияқты. Мацер. Мадияр Серікбаев. Мацер. Мацер. Жаннай. Жанболат Найзабеков. Ол бүгін осылай жүргізсек болады екен. Мацер, Кентал, Жаннай. Жаннай, Мацер. Моцарелла оқу дегенсіз кім? Мацер деген. Енді, аман бол халқым деген өте күрделі ән, патриоттық ән, қаншама куплеттен тұратын, сөзін жазуға қанша уақыт кетті? Автор сөзін өзімен жазын. Ақын өзі. Ақын өзі. Ақын, бұған енді талай кітаптар ақтарып, ақындармен көп ақылдасып, ақындармен ақылдасып, өткенде бізде кім келген кезде Қайрат Нұртасқа хабарластым деді Айқын айтып. Жарсын Қайрат Нұртас жаз, жарсын Төреғали, біреу Қайнар Алагөз сөйтіп жүріп бір әнді айтып шығарды. Мұнда бір тарихы бар шығар. Онда тарихы бар. 2010-да бізге негізі бізде ақша көп бол елімізде. Шүкір. Сол кезде, иә, шүкір Алла. Сөйтіп, сол ақшаны бәріне жасатсаң болсын. Жоқ, бізге шетелдің әншілер көп келетін болды да сол кезде. Сөйтіп, бір топ шыққысы келген біздің елімізге. Ол бай ел деп естіген ғой, сөйтіп, бірақ біз оларға бір амбассадор керек болған. Бір сол әнді алып, бір өз қазақ тілінде шығарып, соларға реклама жасап, сол менен кейін негізі ол жоспар бойынша олар кіру керек еді біздің неге шоу-бизнесқа. Бірақ олар мен бағын жанды, а олар что-то өтпей қалды, короче. Сондай болды. Сөйтіп, сен шетелдік болып кіріп кеттің бе сонда? Иә. Жоқ мен. Кентал дегенге алданып қалды ғой бәрі. Ойлаған. Шетелден бір келді. Француз деп ойлап қалған. Француз келді. Грег Дэвид деген сияқты біреу келді. 300 миллион деп. Ол кезде Кентал деген, Джей-Зи деген жоқ қой ол кезде. Аттар енді сен шықтың ғой. Төлепбергенов бар. Фамилия Румен бір нәрсемен шығып жатты. Сит Румен шығып жатты. Маша атай. Да, сол сияқты. Иә. Иә, түсіндім ғой, иә, братан. Ани Ларак деген. Ани Ларак сияқты, иә. Сөйтіп сондай болған, мен бірінші болып шықтым. Алғашқы рет Кентал болып шықтым 2009-да. Содан басталды, сөзін өзім жаздым. Шынын айтсам, былай болды да, ол кезде қымбат клиптарды шығарған көп әріптестерім, олардай бір қымбат машинамен жүреді, қымбат ресторанда клиптар сондай ғана болған. Сөйтіп мен ойлағам, Макс Задановский деген дос балам еді. Сол екеуміз барахолға түсіре салайықшы деп, көрейікші деп қалай өтеді. Сөйтіп түсірдік, қиын болды негізі. 2010-да қиын болды, андай қиын жағдайлар да болды. Охрана кіргізбей ма? Жоқ, сол клиптен кейін барахолға біраз товар қымбатсын негізі. Көпшілік түсінбей қалды да сол клипті сол кезде. Енді ғана түсініп жатыр 2022-де. Болашаққа арнап түсірдің ғой сонда. Иә, иә, иә. Сөйтіп білген бір клипті түсіріп тұрсам 10 жыл демалдым деш. Илон Маскқа қол соғып қояйық. Бірақ клипті қарап отырсаңыз, қазір танылып жүрген, Ресейде жүрген әнші бауырымыз. Анатолий Цой. Анатолий Цой. Кенталдың клипінде жүр. Біраз адам бағын жағып жіберген болып тұр ғой клипке қарап. Содан кейін «Ана вернется» шықты ғой. Иә. Кетіп қалып барып шықты. Енді сөз қарап отырсақ, сөзді енді просто өзің отырып жаза салдың ба? Өзім жаза салдым, иә. Ол кезде білмеймін, бір елге бір андай ақ тілегімді айтқым келді да, білдіріп кішкене. Сондықтан аман бол халқым. Қазір біреу келіп тұр ғой. Бижай ғой мәке отыр. Ақ тілегімді білдірдім деп ойлаймын. Негізі ана сөзге қарасақ андай сияқты, андай қылып жазған сияқты сіз. Үйде ата бірлік болсын елімізде, аман болайық, аман болайық халқымыз, тірлік болсын, бірлік болсын, аман болсын халқы. Амин деген. Атамдар қалған. Мынаны текст мен. Бірлік болсын, осын дамыту керек деп әңгіме керек. Осын одан кейін тамақ ал енді биге деп, биле, биле деген. Амин деген. Ал биге, биге шығайық, биге, биге. Тамақ. Сонымен бәрін қосып,
Әдем ән болды. Бірақ шынымен бір бәрінің аузында осы клип болды. Басында қабылдамай бастады негізі. Негізі. Көшеде өп бара жаттым. Е, мал бергел, сен ғой ана өлеңді айтатын. Сондай оқиғаларда болған. Көшеде төбелестім. Біраз концерттерде бір сынады ғой енді бәрі. Иә, сынады көбісі. Түсінбей қалған адамдар көп болған ол кезде. Қазір наоборот. Бауырым молодец, сен анау бірлік халқымды айтатын әншісің. Негізі сіз байқағаныңыз дұрыс болды. Мен негізі өмірден көп нәрсені алып отырамын. Мысалға, батада кездесетін сөздер. Yeah, ол енді қара сөздер ғой, атамнан қалған. Күнделікті естіп тұратын, тойда, үйде дұрыс па? Ақ тілекті бәрі біледі ол. Сосын Құдағи деген әнім шықты. Есіңізде болса, Бауыржан Шоу деген бағдарлама болды ғой бала кезімізде. Құдағи бір партия. Иә, Бауыржан ағамыз бір мен бала кезімізде сондай есте қалып қойғанда, ол бір концертте Құдағи бір партия шықты. Құдағи бір би, Құдағи бір партия. Сол қалып қойды. Сосын мен, короче, оны музыка салдырдым да, и сөйтіп сондай бір екінші хит шықты. Құдағи, Құдағи бір би, Құдағи бір би. Құдағи бір би. Бір партия деген әйелді айтатын ше. Фирменный би бар еді, қалай бір көрсетіп жүрсің. Yeah. Енді атам былай. Атам осылай билейді. Yeah. Э! Апам осылай билейді. Оны білетін шығарсың. Қайын жұрт осылай билейді, сөйтіп ұра берген мен. Қарашылар осылай билейді, жекжаттар осылай билейді, дос балам дос былай билейді. Оның сөзі өзіңіздікі. Мен студияда отырмын. Сол Құдағиды музыкасын өзім жаздым. Сөзін өзім жаздым. Просто анау тағы қиналдың. Құдағи деген бір биді анау Бауыржан ағамыздың айтқан сөзін еске алып, короче, музыка салдырдым да, реттеп қойдым. Енді бір партия деген әйел айтатын әнде әйелдің дауысы керек болып тұр. Бірақ ешкім жоқ. Біз студияда отырмыз. Мен далаға шықтым. Қарасам бір әйел адам үлкен кісі келе жатыр. Жұмыстан ба? Үйге бар жатыр да. Бір екі пакетпен. Наны бар, аның несі бар. Короче, молоко сүт алып алған үйге бар жатыр. Танымаймын. Тәте, саламатсыз ба? Саламат деді. Мен маған өтініш бір партия деген жазып жіберсек, дауысын жазып жіберсек бола ма деймін да. Ол кісі айтады. Апа дүкеннен келеді. Иә. Үйінде баласы есіктің алдында аш күтіп отыр. Бірақ апасы екі бір партия. Иә, иә. Ол кісі маған қарайды. Ей, балам, сен әншісің ғой. Иә, тәте, мен әншімін деп. Блин, өтініш, пожалуйста. Қоя, ол розыгрыш шығар, пранк шығар деп ана түсініп жатыр да. Жоқ, ол ешқандай розыгрыш емес. Просто көмегіңіз керек болып тұр. Кіргіздім ана кісіні. Бір партия деп айқайлап жіберші. Бір айқайлады да, болды бір дубльден. Ритмді көрсеттім. Сосын ол тәтек айтамын да, көріп, мен сізге енді қаражат жағынан бір рахметімді айтайын деймін. Қанша жоқ, ештеңе жоқ деп кетіп қалды. И атында ұмытып қалдым, короче, сол тәте, сіз бір партия деген сізге айтқан. Сіз бұл бағдарламаны көрсеңіз, сізге алғысымды білдіргім келіп отыр. Мыңға бір рахмет. Сен естіпеген шығарсың, ол апамыз қазір Голливудта екен. Осы дауыс танымал болып дубляжға шақырды. Машалла. Қарап отырсам болады, Талғат. Жоқ, мен айтам, қалай қарап шығарма. Не деген экономист. Айтам, сөз жазатын болса, кім бар екен, кім бар екен? Ата, бергеніңізші, бір бата, бір нәрсе беріп жіберіңізші. Е, бірлік болсын, елінде тірлік болсын, болды ата. Бір нәрсе. Жоқ, балам, сен керек. Е, кім бар, кім бар, кім бар? Е, паркке барып, Love Story жүрген оператор клип түсіріп жатсын, не істейсің? Рахмет етейін, керек емес пе? Базарға бар, базар, так, базар, расход жоқ. Сөйтіп жұлдыз болып жүрміз, қой. Кәдімгідей. Ана өткенде айқынды әңгімесінде осындай болды ғой. Жоқ жерден бір нәрсе тауып, содан бір өнер жасап. Иә. Шай ішіп отырып, шай ішпейсің ғой, дұрыс, иә? Айқындар шаймен туады екен десе. 2003 деп қойдым шайды. Эксперименттен қорықпайды екен. Біраз адам бізде. Қазір енді 2022-де керек болып тұрған ән дегенде дөп түсіп тұрсың. Кешегі мына жаңа Қазақстан деген кезде мына бірлік болсын әлемде, қазір айтылатын бір шынымен де болып тұр. Әлемде бірлік болсын, тірлік болсын, аман бол халқым дейтін шынымен де күнделікті берілетін бата, ең адамға керек сөз, бірақ енді соны ұтымды. Құдағи бір партия деп карантинде тойды сағынып кеттік, ол да рас. Иә. Енді шынымен мен қазір қауіптен қорқып отырмын деймін да негізінде. Өте қауіпті екен, сенмен бүйтіп отырушы, қазір біздің әңгімемізден бір өлең шығарып жіберсін жақсы. Андай, мысалы, қазір үйде жарнама туралы ән жоқ па? Жарнама туралы? Иә. Жарнама шығарып берейін. Просто жарнама деп қойшы айт.
Жарнама. Бізде жарнама. Көптеген ақындардың әндерін алып әншілер айталады. Ал енді сен қазір Талғат, сен әнші деп қана емес, қазір үлкен бір ақын, композитор деп алсақ, сенің әніңді, сен жазған сөздеріңді қай әнші орындай алады деп ойлайсың? Менің әндерім. Сен, иә. Сен жазған әндерің. Ондай әнші туылу керек десе. Әлі туылған жоқ. Туылған жоқ. Иә. Я чувствую. Елестетіңізші бірақ Нұрғалин Сыжан айтып тұрса. Аманым ол халқым. Нарлар болсын ерімде. Деп па? Әлішер Каримов. Аман бол халқым, халқым. О, деп. Или Нұржан Кемелбаев. Аман бол халқым, халқым. Бұлай ма? Мені халқым. Есімдеймін сол бір халқым. Тағы. Тағы пародия қырашылып атыр. Мен негізі вообще неге қалайды? Пародия. Пародияның жеңімпазымын ғой. 2018-де, иә. Один в один деген бар еді ғой. Мен қазақстан өткізем. Так, микрофон қосайық. Еще ораза ұстап отырмын қазір, тесің. Мақтаншақтар бар ғой енді. Сондай біреу мен ғой. Ауза еще тағы жүз оқиын деген. Ауыр, сондай әңгіме бар ғой. Мынау аламыз бес уақыт намаз оқиды, мешітте мақтап атса. Неше тағы жүз оқиын. Мен аузым ораза дейді. Сияқты, иә. Е, айтпақшы деп қойшы мен. Так, бидейік онда. Әншілігіңді бір көрдік қой енді. Ақырын баспалдақпен келе жатырмыз. Сен өнерді бастаған, әнді қалай жазған. Енді жай ашылмаған қырың ашылып жатыр. Міне. Бір-екеуін ғана көрдік. Енді жаңа жеңімпаз болдың дедің ғой. Иә, иә. Пародиядан. Бір-екі пародия өзіңнен сұрасақ. Иә. Мысалға. Кімге пародия жасаймыз? Қазір мен хабарлап жіберейін. Или білмеймін да, кімге жасайтынын. Микрофон қоясаң, былай ұстап көрдіңіз ғой. Е, осындай микрофон ұстап тұрмын ғой осы. Жоқ, мынау бізге басқа бір нәрсе. Гитар керек емес. Нагима Искалиева, Нұржан Керменбаев. Шақырайын ба соларды? Бақтияр Тайлақбаев, Аманжол, ойбай, кеш жұмсаймын. Ажол Мейірбек. Мен мен паукпен басып. Полный тор. Камераң бен жоқ тайланды. Ажол ағамызды көрсетейін. Ажол ағамыз кеттік. Елестетіңіз. Ачки бар ма? Ачки мынандай бір. Ачки, морт. Алмаз, ачки беш. Өтініш 15 мың теңге беремін қазір ачки. Бірінші жазды. Ачки келем дегенше. Ачки келем дегенше. Ачки жоқ кім бар бізде? Нағима Сариева. Жоқ, мысалы. Закружила молва, закружила, говорят, что одной хорошо, о, только сердце мое защемило, говорят, что соги просто парик керек, көйлек керек, туфли керек. Так, жоқ, ондай емес, көздіктер керек. Зағип істейін деп отырсаң ғой. Кәдімгі бүйтіп айтып тұрмын мен. Рюмка водки на столе деп па? О, жоқ, ол. Тыңдай, сізді киіп алып. Жоқ, ол очки мен кім ғой, не? Алматының күндері ау, Алатаудың салқын самалында. Оны өзің сипап сұрам ба? Жарайды, очкисіз көрсетейін де. Иә, очкисіз. Өмірге аттандық бірге бекем, өмірге аттандық сөзімін талдым. Сөзімін? Өмірдің қалсадың жүре бекем, махаббатым тірегім, жан сарайым. Очки керек, мұрт керек. Тірегім, ансағаным тірегім, арманым сен. Қаладың еңбек сіңірі әтсі Ақжол Мейірбеков. Ақжол Мейірбеков. Негізі. Басын. Оны. Күштеген да, Талғаттың несі. Пародия жасап, оғалай. Сағаным, звондай бер кәдімгі. Тірегім, шай бар ма шай? Бәрін айта бер, походу айта бер деген. Ана өтті ба?
Sözden tıkpaldım деген жер. Sözden nima tıkaldım? Biraz boldu o kança 5 yıl. Осы жаңа Керменбаев, да? Керменбаев. Есіндем сол бір күндер, есіндем сол бір түндер, сол күндер жалындаған, сөз берген жаным маған. Есіндем ме сол? Есіндем ме? Есіндем ме? Есіндем ме? Есіндем ме? Есіндем ме? Şap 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 şap. Almaz şişiş polni. Şiş şişiş. Şiş şakım. Готовьте сейчас брюки, готовьте тубли, брюки. Окей, там алмай гитти. Каз, аяхки, аяхки, аяхки. Обувь, обувь. Кроссовки, кроссовки. Марк, наке, цветыңыз беріш, қара цветыңыз. Тіс керек деп, тіс ол. Полыңыз. Вот море молодых колышет супербасы. Мне 300 лет, я выполз из тьмы. Ол Макаревичті көрсеткен, сосын Бақтияр Талапа. А, Бақтияр Тайлақпаев, кеттік. Ауылға, а... Тоқтаныз. Жоғалды болса. Төрт жыл өтті қазір. Ауылға, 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 өмірдің бал тәтті балыне. Ауылға, ауылға, ауылға. Дәне сөзін қаптың не? Оның бәрі өтірек екен көрші. Жоқ, керемет. Талант. Кез келген жерде талант. Кез келген жерде сөзім тұққан іс емес, Бақтияр ағаң өзіндем тұққан тұққа қазір. Қайда сен бәрін біледі екенсің десе сөздерін. Ұят болды. Жоқ, ұят істеген жоқ. Бұл жерде сен кәдімгідей таңғалып отқаным бұл. Ұят істеген жоқ, тұққан тұққа деді. Сөзінде емес, мәселе әрбір мимикасын, харизмасын. Әке, бізде бүгінгі әнші Бақтияр Талапбаев қой негізі. Да? И жай кетіп қалды. Қашып кетті ма? Алмас шляпын деші, алмасқа ренжиді ана шляпсын бермесең ше. Шылайды ол жаман. Басқа біреудің шляпсына барғанша отырып отырды. Бұда шляпы көп, қазір ауыстыра береді ше. Енді шынымен де тек қана өнерде ән жазып, ән шығарып, ән айтып қана қоймай, әрбір әншінің қылығын бізде кім еді? Шетелде Чумаков пе? Чумаков, иә. Пародияны мықты салатын. Жаңа әні мықты, әнді жақсы айтады, бірақ оның плюсы ол пародияны мықты салады да. Өйткені әрбір әншінің изюминкасын алғанда, дәнін алғанда, образының іші. Содан кейін ол кез келген әнді әр образбен айтқан кезде кәдімгі ерекше қылып жібереді ғой. Сен де біраз әнді солай өзгертіпсің болады екен ғой. Бір жақсы жері жаңа жыл тойламайды ғой. Мысалы келді, сен де тойламайсың ғой. Иә, мен да. Иә. Екеуің почти бір екен ғой. Масаға қайтыс болды ғой. Чумаковтың ба? Не қоя? Иә? Қашан? Бүкіл ел шылады ғой, Кенталды мысы көріп қалды деп. Ол негізі былай болды. Бүгінгі әзіл сияқты емес қой, бүгін бір инстаграмнан көріп қалдым. Анау біреу мысықты ваннаға салып жуындырып жатыр, қырылып күліп жатыр да. Мынау енді умора дейді да, мынау мысығым бағана дейді терезеден секіріп кетті дейді да. Үшінші этаждан секіріп кетті дейді. Мен артынан жүгіріп далаға шықтым да мысығым іздедім дейді да. Жоқ, бар мусорлардан көріп қалдым да артынан қуып жүріп 3 сағат дейді ана мысықты. Қолым бәрі қан қан, бір жерге қамап жүріп, қысып ұстап әкеліп, ваннаға қинап шомылдырып, қолым бәрін тырнап тастаған қан қан жуындырып алып, ана жақта спальнидің есігі ашық болса, мен мысығым ар жақта жатыр дейді. Сөйтсе жабайы бір мысықты қолдан жүріп ұстап әкеліп жуындырған ғой. Жуындырып болған кезде қараса мысық үйінде жатыр. Сол сияқты біреудің мысығы. Өзіңіз айтсаңыз. Сол не дейін, енді иә бүкіл елге танымал болдық сол немен, мысықпен. Иә, негізі мен мысықты жақсы көремін. Бала кезімнен қиындық көргем, мысықтан қатты қиындық көргем. Айтсам, есіне түсіп кетіп жатыр ма? Ол кезде мен просто таң қалып не тұрдым да, бір басқа бәлені ойлап, короче басқа бір нәрсені ойлап. И журналист береді да микрофонды, типа Новый год не істейсіз, типа тойлайсыз ба? Мен тойламаймын дедім. Ойыңыз басқа жақта тұр. Ойым басқа жақта, сосын бір
Уйбургада. А, я. Ан айтайын деген ғой, негізі ол бізге жатпайтын мейрам негізі. Я. Сөйтіп мен ондай тойламаймын. Ақылым кірді, өстік, түсіндік не екен деп айтқым келмей қалды да. Сосын потому что ерте айтады сен анау не қыласың? Біз өзіміз қасақшымыз, а? Ақыла үйретпей қой деген адамдардан ұялып мысыққа бере салдым да сол. Бүкіл немді. Сол жамандықтың бәрі мысықпен кетсін. Жамандықтың бәрі мысықпен кетсін десеңші. Мысық деп айта салдым мен. Кім сияқты болған қанатты, қанат Әлжапаровта кеп бір бандисмақ жігіттер келіп ше. Қанат сен ба? Басы жоқ қанат. Сен ана неме алмайсың ба? Тырқылдататын бала емессің ба? Сен не әзіл айт. Мына жерде бір екі прикол айтып жібермейсің ба деген ғой. Марат па? Қанат. Қанат Әлжапаров ше, базар жоқта. Соған айтқан ғой енді анау бандит жігіттер ба енді типа. Сізде қанат тұрып тұр. Жігіттер енді әзіл айта алмаймын. Енді не болды? Туысқаным қайтыс болған деп дейді. А, бұл базар жоқ бауырым. Иманды болсын, давай жүре бер. Шыққаннан ешкім қайтыс болмағанда бірақ. Туысқаным қайтыс болғанда енді қатты әзіл айта алмаймын бауырым. Жоқ, дұрыс, дұрыс. Марат туралы есіңіз бе, Алибаев? Жоқ, жоқ. Тоже бандиттер ұстап алған ғой, бірақ бұға сөздер айтуға болмайды. Сөйтіп машинаға отырғызғанда, бәрі ұят ай. Сөйтіп, братан, сен анау кімсің ғой, анау танымал жұлдыз, прикол айтасың, анау. Марат отырады да, и ешексің дейді анаған. Сөйтіп, короче, бәрі күле бастайды да. Анау кім прямой эфир ма мынау? Прямой эфир. Мара, кешірші, пожалуйста, сен туралы әңгіме айтпай ақ қояйын. Сөйтіп, есексің деген ғой анаған, короче. Прикол айтшы, прикол айтшы деп қоймаған балаға. Сөйтіп, бәрі күле бастайды да. Анау, короче, үндемейді. Сосын Марат айтты, е, прикол ғой, әлі айттың ғой, прикол айт деп. Мұны айттың дейді да, өзі көріп кетіп қалды. Бәрекелді. Бізде тікелей эфир ары қарай Нұрболхан Шарапа. Қалайсыздар, көңілдеріңіз қалай, жақсы ма бәрі? Ха, бәрі әдемі. Енді мына жерде қыраң топан күлкі қылып жатсыздар, артында отыр қоймай, қашан шығам деп. Сен шықпай қойса екен деп отыр едім десең. Әрең шыдап тұрдым ана жерде. Енді қош келдіңіз бағдарламамызға. Тікелей эфирде импровизациялық қойылым болады. Үш түрлі образ, біреуін таңдайсыз, қалғанын халыққа ашып көрсетсеңіз болады. Жаңа импровиздан әзілдер айтқан болсаң енді қазір біреуін таңдаймын. Біреуін таңдайсыз, қалғанын екеуі мәкең мен жәке. Ортасында. Табағынан оқып жіберіңіз бір. Жоңғар. Қазір емес, кейінеміз бірінші. Уже ойнап кетіп жатыр. Дәмен образға кіріп жатыр. Кинода өзің сынап көрдің ғой. Кинода сынап көрдің. Мындай жоңғар көрмеппін. Дәл осы түрмен қазір үстіңізге киім кигізе, жаймен шығарып салай, қошемет көрсетейік. Қандай, қай жерде болатын жоңғар белгісіз. Ал арқалай келген үш жаңалығымнан бастайын құрметті достар. Қараңыздар, бір енді бір түрлі жаңалық. Елімізден 100 миллиард долларға дейін заңсыз шығарылған екен шетелге. 100 миллиард доллар деген қанша деп есептеніп отқан шығарсыздар е долларды. Қазіргі курспен есептегенде 450-мен есептеген кезде 45 триллион теңге. 45 триллион дегенде қанша нөл болады деп отқан шығарсыздар енді. 12 нөл болады артында, 45-тің артында. Енді бірақ біздегі экономика министрі айтып жатыр, бұл бертін келе шығып жатқан ақпарат дейді, бірақ 30 жылдың көлемінде ол 100 миллиардтан да көп болуы мүмкін, шамамен 400 миллиард долларға дейін шетелге заңсыз шығарылған ақшаларымыз. Енді соның бәрін қайтару үшін үлкен комиссия құрылған, оның барлығы алдағы уақытта енді тез қайтарылатын сумма емес, ұзақ уақыт керек деп жатыр. Бірақ дегенмен де сол ақшаның барлығы елімізге қайтады деген ойдамыз, құрметті достар, иә?
Тағы бір күшті жаңалық айтайын сіздерге. Американың Филадельфия қаласында тұңғыш қазақ мектебі ашылды, достар. Енді ақшта туып өсіп келе жатқан қандас бауырларымыз, кішкентай сәбилер, яғни 6 жастан 16 жасқа дейінгі балалар қабылданады екен ол жерге. Ол жерде енді еліміздің салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы, тарихы және ол жерде Құран сүрелерінде жаттатады екен. Онымен қоса домбыра үйірмелері де болады деп жатыр. Және сол мектепті ашқан Жұлдызай Исмаилова ханымға үлкен алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Тағы бір күшті жаңалық қараңыздар. Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне енді жеңіс күні келе жатыр ғой. Қанша теңгеден беретін болды білесіздер ма? 1 миллион теңгеден Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне осы Алматы қаласында берілетін болыпты. Алматы қаласында дәл қазір 77 ардагер бар екен. Оның 18-і Бостандық ауданында тұрады екен. Осындай үлкен енді қомақты сыйақыны Алматы облысының әкімі осында үлкен жаңалықпен қуантқан болатын. Барша Ұлы Отан соғыс ардагерлерін тағы да шын жүректен құттықтаймыз келе жатқан мерекесімен. Баршаларыңызға көп-көп рахмет, сіздерге көп рахмет. Біздің осында бейбіт күнде жүріп жатқанымыз сіздердің арқаларыңыз деп бір қошемет білдіріп қойсақ болады достар. Ал үш жаңалықтан кейін тамаша әнге кезек береміз. Құрметті достар, алдарыңызда талантты әнші, өзі гитарада ойнайды, 8 қырлы 1 сырлы жігіт. Қарсаңыздар, қабыл алыңыздар. Нұрым қуаны! Қош келдің бағдарламамызға. Гитара қайда? Гитарам қалып кетті. Қалып кетті. Бүгін эстрадный ән айтайын деп. Эстрадный ән. Енді біраз көрінбей кеткен әншілерді бірнеше күн болды біз шақырып жатырмыз. Бірнеше жыл пандемияның кезінде мүлдем көрмедік сені. Эстрадам жалпы сахнадан болсын, теледидардан болсын. Не себеп? Мен үйде жаттым. Жоқ кете ма деп қорқып. Шаға шықпай үйде жаттым. Зиян тимесін деп. Рахмет, ендеше бүгін тікелей эфир, тамаша әндеріңді бүкіл халыққа паш етсең болады. Сахна өзіңдікі, қошемет көрсетейік құрметті достар. Ал, рахмет. Жайлап жағаны күздетіп бүгін барады құстарда жаным сен жаға қанаты нерден қағады сарғайтып ақыл сананы көбейтіп жанда жараны аймақта
Не болды? Әрең жеттім ғой. Әкелдің ба? Әкелдім, ана қат жүгіреме өрбеле ғой. Ұстадың ба? Ұстадым. Қай жерден ұстадың? А? Тауға жетпей ұстадың ба? Тауға жетпей ұстадық. Аяқтарына қат жүгірдім, кроссовка киіп ама. Шаршап кеттім, алып келейін ба? Аяқ қолдарын байлап. Иә. Осында алып кел. Алып келемін қаз. Или бірге алып келеміз ба? Шаршап тұрмын кәдімгідей. Қаз алып келемін. Алыстама. А? Алыстама. Осы жерде, осы жерден қоя салайын. Қойсаңшы. Қоймашқа ұрсат. Ананың өзін көтеріп жүру де әңгіме бар. Қаз апам ұрсат, нерге ағашқа сүйемеңдер дейді. Сүйеуге болмайды, жерге жатқызып қой керек. Мақұл. Жоқ, мен алып келемін қазір. Қазір алып келемін. Шық! Шық мынаққа! Шық! Әкел! Шық! Оңбаған! Шық мынаққа! Шық! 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 Отыр! Шық! А! А! Оңбаған. Аш қолыңды. Отыр мына жерге. Аш қолыңды. Айқалама. Айқалама. Бір найзаң бересің ба? Иә, берем қыз. Күле дәрегі. Дәндәрігу. Аш мына жерде. Ұстап отыр, найзаң. Ұстай алмайды деп ойладыңдар ма? Дәндәрігу. А? Тононаңдырайын. Ой, тононаңдырайын. Тонара кесау, сау төлеби, сау төлеби. Шығама. Ұстап тұрдар, құлақ етпесін. Мынандай киімнің өзімен қат жүгіреді бар ғой кәдімгідей. А? Мынандай киіммен қалай жүгіреді деймін, қат жүгіреді. Бұлар дайындалған. Дайындалған көрініп тұр, иә. Сендер дайындалғансыздар ма? Бізді жаулауға. Сендерді кім жіберді? Мен біле айтам. Аян. Не дейді? Біз. Не дейді? Қазақ тілін білем. Білем? Білем қазақ тілін. Сендер қазақтар. Бізді жең алмайсыңдар. Иә. Yeah. Жең алмайсыңдар? Иә. Yeah. Қазақтардан қорықпаймыз. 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 Не? Билярд ойнайын деп отырсың ба? Несіне деп отырсың? Бүйіріне бильярд қылып алайын деп тұр. Ей! Ей! Ешқашан жауға артыңды берме. Е? Қанша жерден жоңғар болсаң да, жауға артыңды берме. Біз жоңғарлар сөйтеміз керек кезде. Қазақтармен жиналғанда бір сөз сөйтеміз. Не дейді мынау? Қазақтарды біз қорықпаймыз, бірақ... Қорықпаймыз біз. Жасың қаншада? Менің 85-те, айналайын барам. 85-те? Иә, бізде еркектер қалған жоқ та, шалдар шықты, жастар шықты. Себебі сендер қырғансыңдар біздің жастарымызды. Жастар қалмады дейсің ба? Сен жастарын бәрін қырып жіберген болып тұрық қой. Шалдарын жіберіп тұр ғой енді. Шалдар келіп тұр да, мана байналайын, сен қоя қой, сайып сен. Қоя қой. Шыныңды айт. Шыныңды айт. Жарайды, шынымды айтамын. Мен шал емеспін. Жапаусың. Шал емессің, қасқырсың. Е, рахмет! Ей! Қыздарға барып тұрамыз арасында! Ей! Мына екі жолдар! Мына оқ садақтың неменеге... Қолтыңа... Неменеге қолтыңа қыстырып алғансың! Мыналар не? А? Ей, Нұрболхан! Не істеп тұрсың? Нұрболхан батыр! Е? Мыналар не? Сен атқансың, қылышпен ұрғансың! Өлтірмей қалай өлмеген балар? Өлмеймін ғой мына немене қалай мен аттым да таспен де ұрдым. Ей, жоңғардың батыры. Атың кім? Нингуа да да ека да тутунуну. Ей, нингуа да да ека да тутунуну. Бер тыңда. Қанша жерден сен нингуа да ека да тутунуду болсаң да. Ето да дуну. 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 А, менің мысығым атына ұқсайды екен сенің атың. Атың ұзақ екен. Сенің атың кім, жоңғар? Коко Джамбо. А? Коко Джамбо? Я. Коко Джамбо. Сен жоңғардың батырсың ба? Иә. Бізді ақмаққа санап тұрсың ба сен? Иә.
Ya! Аузыңды жазам, аузыңды. Ақмақ емессіңдер сендер. Аңқаусыңдар, қазақтар. Аңқау? Я. Аңқау болсақ сендер тұстап аламыз ғой, қумаш. Ой, қалталарыңда не бар? Шығар, қалтасыңдар. Темекі бар, мына жерде. Темекі емес. Темекіні айтып қой. Тайпси бар зарядка. Қалтаң қаяқтан ба, мына қалтасы? Қазақтар, біз байқалайық та. Мынау не, мынау не? Қарын ғой. Қарын. Оо, ішінде екі қой бар. Қазақтар, біз былай қалайық. Қалай қыласың? Сендер болашақта бізді қырасыңдар. Біз жоқ болып қаламыз. Сондықтан біз тірі қалған жоңғарлардан сендермен араласып болып, қазақ болып қалып қалайық та. Дос болайық, е? Жоқ, дос емес, біз қазақ болып қалайық. Қазақ болып? Қазақ болып? Иә. Бейтіндер, е? Потому что сендер болашақта сендердің араларында қазақ болып жүрген жоңғарлар болады. Иә. Бірақ сендер оны білмейсіңдер. Ондай бар ма не? Ондай бар. 2000. Мен негізі қасиетім бар да, болашақты көре аламын. Иә. 2022-де араларында иә. Жоңғарлар көп болады. Қазақша сөйлейді. Аттары қазақ болады. Рулары да болады. Енді. Бірақ олар жоңғар. Сондықтан да сендер біздер сақтаңыздар. Иә. Өткен 2000. Сондықтан біз. Ей, сендер Қазақ хандығы туралы естігесіңдер ма? Ей. Ол не? Қазақ хандығы. Ей, біз қазақ мал баққан еліміз. Ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз. Жай жатқан еліміз. Ей, ол олай басталды. Елімізден жау қашпасын деп еріміздің шетін былай қоршап тастаған еліміз. База жоқ жатты болыпты. Тамада ғой. Тамада ма? Әдебиеттен 5000. Олай емес, басынан. Алтай мен Атыраудың арасы. Ұлан қайыр атыра. Осын күшті айтасың. Айтшы тағы да. Екеуі клоун ғой мыналар. Мыналарды вообще қорқытқан. Аузыңды жап, ей жоңғар. Біз қазақ батырлары. Аузыңды жап. Ей жоңғар. Біз қазақтың батырлары. Иә. Жоңғарларды күліп, ойнап жүріп жеңгенбіз, білесің бе? Сендер бізге түк емессіңдер. Иә. Мен сендерге ризамын, братан. Братан? Иә. Братан? Ой, сенде бір құпия бар. Құпия бар, иә. Тілің. Сен мына жақта айдақар емес. Тілің аюға ұқсайды. Аю? Тілің. Аюдікі дәу ғой, брат. Аю көрмеген ғой. Е, ондай тіліңді айтпаймын. Мына жерде. Мына жерің ба? Не, қасып беріп жатсың, братан. Е, қанша жау болса да қотырын қасып беру керек. Ең жаман ауру бар ғой. Ой, қасыған сайын қыши береді бұл. Ей, шындықтарыңды айтыңдар, қанша әскерлерің бар, ей? 40000. 40000? Қалғандары военкоматта. 42500. 42500? Иә. 42500. Екеуінің басын алып тастайық. Иә. Сонда қанша қалады? 42498. Азаймайды ғой бәрібір. Екеуі бірақ ешқандай пайдасы жоқ батырлар сияқты мыналар бар ғой. Мыналарды әшейін жіберген сияқты ғой, барып көріп келіңдер. Қашан шабуыл жасайсыңдар, ей? Суббота. Қашан? Суббота. Қай суббота? Осы суббота. Неше суббота? Давай. Өткен суббот демалыс, бәрі демалады сол кезде шабуыл жасайды. Айттырмын ғой, бұлардың тілдері тек айдаһар тіліне емес. Иә. Аю тілі аралас. Сондықтан сақ болу керек. Сіз не аламыз арамыз бар жерде. Сіз не ағым ондай тілдермен айналысып кеттіңіз? Суббота деген тілдер. Давай деген тілдер. Давай, Коко, қане. Ей! Коко. Братан, полиция шақырмай деп құртсаған ше? Молодец. Ризам. Бәлер енді. Әмі өтір. Ой! Ой, мұнасу. Қошы, істеме, қошы, істе алмайсың бәрі бір. Қалай? Не істеп тұрмын екен? Қалай тұрады дейді. Тұрамайды бәрі бұлар. Ой. Көтермеш аяғыңды, көтермеш аяғыңды. Көтермеш аяғыңды. Әнді японский стойку болып тұрады мені. Ой, жат! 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 Жауым жоңғар. Бетек! Қанша жерден қылыш тықсаң да, бәрібір төбеңнен қарап тұрмын. Брата, өйтіп ойнатпай қойса өтпейді ғой мынадан қылыш. Өтпейді? Өтпейді ғой? Қатты екен ғой мынау. А, иә?
Ekeumun bireulerinde jibereyimiz. Yerlerine barıp aytıңдар bizdi kazaklar ustap aldı dep. Sen maqtıbatır ekensin. Tutkun kalıp kalamız. Men kazak üşin soqsam. Men kazak üşin soqsam. Men barayın onda, men qayta bereyin. Qayta bereyin. Na qasın. Nan basın çavıp. Men barıp öşekti aytıp kelin de. Mınanı jibereyik. Sıdayamay turun deşi. Da. Bitik, mınanı jibereyik. Anan alıp kalayıktan öldürük. Men kazak üşin soqsam. Soqsmaysın. Öldürük Өтірік айтады, қайсында алып қалайық тірі. Мынаны алып қаламыз, өлтіреміз. Мынаны апарып жібереміз. Өздері келсін, Нұрмұхан батыр. Өздері келсін, қайсың тірі қаласыңдар. Қайсың қайтасыңдар. Мәе, бас киімдігі шешіп алайын деп отырсыңдар ма? Тұр, тоқта, бас. Сен бар, мен қалайын. Болды. Сен қал. Шештік. Қалсаң қал, айналайын. Мен қайта берейін онда. Кім қалатын болды? Мен. Анау қалат, ана басын шауыпсаңдар. Жоқ, мынау кете берсін. Неге дейсіз ғой? Бұны әжелер жақсы көреді. Сосын не қой? Сендер былай қылыңдар. Анан кесесіңдер. Иә. Екіге бөліп. Иә. Тұмар қып киіңдер. Тағыңдар да. Тағыңдар да. Сосын айтасыңдар ғой, жоңғарлар ішіне қалдырған жоқ деп. Мына жақта ғой. А, мына қайта берейін онда. Тоқта. А, ойбай. Тоқта жоңғар. Е, нен? Ей! Е! Е, тұрама, қалқан тастағанда елексіп отыр ғой мынау. Е, нен дейсіз? Таста! Қимылдама. Қимылдама. Қимылдама, жоңғар. Отыр осы жерге. Сен бізге жақтас. Ұста ананы. Ұстап бер. Бізге жақтас. Ей, жоңғар. Екеуің жекпе-жекке шығыңдар. Иә. Екі жоңғар шық жекпе-жекке. Қайсың жеңесің? Аяғын көтерші, аяғын көтерші. Мен ауырып тұрмын, төбелесе алмаймын. Біреуіңнің басын кетеді. Сыбырап кімгар ма, ауырып тұрмын деген? Ей, тарт мынауыңды. Тарт мынауыңды. Қазақтар! Не керек кесендерге? Не керек? Жоңғар, бірлік болсын елімізде. Тірлік болсын. Аман болсын халқымыз. Мынаны өлтірмейік, мынау биші екен. Онда мен кетейін. Сен қал осы жерде. Мен елге барайын. Не істейсің елге? Жаңалықты айтайын. Бер кел. Кету ғой амалым. Бер кел мына жерге. Қашып кетті ма? Қашып кетті оңбаған. Жарайды, бір тыңшыны жіберейік. Иә. Біздің елдің қандай байлығы? Иә. Қандай қаруы бар екен? Әскерлерін. Қорықсын, естісін. Иә. Сесі қайтсын. Иә. Сен бізге жүре. Ханның алдына билеп бересің шық мынаққа. Жүр. Шық мынаққа, ханның алдына билейсің қазір. Жүр. Болса ортаға бүгінгі әншілеріңіз Дұрым Қуаныш. Барсыз. Көререн өзің батыр болсаң. Батыр болмағаннан кейін айта бересің. Нұрым Қуаныш. Yalnız basınır canenim diye.
Бул би аман калган жоңгордун бийи десек. Тири калган жоңгорлор бар мекен негиз азыр? Негизи мен булай ойлойм. Жоңгор деген бар негиз. Калмыкия, Калмыкия да бар го. Урпактар бар го. Жок, мен булай ойлойм. Казактардын арасында жоңгорлор калып койгон, казак болуп кеткен азыр. Казактар кырган го жоңгорлор. Сүйтүп бир плен калган адамдарды, короче, сүйтүп жоңгорлор бар, бирөө диванда отур мисалы азыр. Бир-бирине карайм а. Ким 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 десең? Ким деп. Мен саған қарадым бірден. Жоңғарға ұқсайды түрің негізі. Иә, түрің ұқсайды. Келеді. Вообще соқпайды ғой мен Түркменстаннан аталарым, адайлар. Адайлар да. Негізі сонда сенкі келеді, қалмақ қоруың. Қайдағы ғой, қумашы. Шошып кеткен ба? Шошып кеттім ғой. Қалмақ. Бүкіл елге ма? Кез келген жерге тұтқынға түссе, құтылып кетеді екен. Құтылып кетеді екен? Құтылып кетеді екен деймін да. Іші құтылып кетеді екен, е? Құтылып кетеді. Куп куп соңда кутулуп кетет экен да. Тили баары келет экен булайчы. Түрү. Түрү кез келгенде кете берет андай мимикасы бар го кадимги. Деп кат. Бирөөсү ата болуп, бирөөсү кадимгидей түрдү өзгөртө берет экен. Өзүңө калай унадыңбы? Унады, жоңгор болгон. Кыйын болгон жок. Жалпы жоңгор болгон. Негизи билмейм мен да. Сиздерге унадыңбы? Сиздерге унадыңбы? Жоңгор түрүм унадыңбы или казактын түрү мына жарасып тур маган кайсы? Жоңгар. Жоңгар болған сен, жоңгар десе үйге манаң бәрін киіп кетесің бе? Көшеде сонымен қалады. Ифтарда отырамын ғой. Ауыз ашарда сол киіммен отырасың ба? Ауыз ашарда. Құрмет жамағат, арамызда бір жоңғар отыр. Еще жеп алып, біздің кезде мынандай болған жоқ қой деді. Не деген дастархан мынау деп. Қазақтар бүйтіп бай тұрмап еді деп қойса. Енді қазір ойыныңызға хабарласып пікір айтуы мүмкін көрермендер. Ойнай алды, ойнай алмады, дұрыс болмады деген сияқты. Қызық болады. Енді Талғат талай сынды көтеріп, өзінің жеке авторлық әндеріне сын айтқанда көтеріп, көшеден кәдімгі берген сындырам деп төбелесіп қалып, соның бәрін көтерген кезде мына ойындағы импровизациядағы сынды көтере беретін. Көтере аламын, бірақ түрімнен көрініп тұрады да андай. Қатты көтере алмай жатқанымды көрсеңші. Іштей көтеріп отырамын, бірақ сыртым көтере алмайды деп. Ішім тар ғой. Енді біздің студияға келген қонақ міндетті түрде тірі дауысты ән айтады. Бір әнші болса. Қайырма. Бір қайырма ба? Әншілерден солай сұраймыз. Гитара бар, гитара бар да? Гитара бар. Гитара бар бізде. Алмасында бүкіл инструмент бар. Қобыз бар, есің шығар. Иә. Сіз былай қылыңыз онда, былай. Деп бәрін қазір сабақ үйретемін деп сабақ үйретпесе. Қазір мен гитарамен. Не, расстроен ғой мынау. Иә, ренжіп отыр ол. Сен қазір мен. Расстроен болса гитара. Бір шумақты, бір қайырмасын ғана да, мен саған көрсетейін, сен нені ойна, айтшы маған. Уа, біздің музыканттарға көрсетіп отыр ғой. Мына. Деп просто ритм сақтау. Сен твай твай деп кетіп қойсын. Тап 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 деп. Сен маған былай әкел. Ол наоборот үрлейді ғой дән жағынан. Дәу жағынан үрлейді. Еще тарт-тарт болып, салат жегенсің ба дейсің? Не деген бақытсың, Карина? Карина, енді анау. Сен просто былай. Саксофонға кенталдың ерінен басқа ештеңе тимеген деп ән шыға жіберсеш. Сен былай қыласың. Ааа, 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 И сен былай жүргізесің. Сен былай жүргізесің, бізге де жүргізесің. Дайынбыз. Бір, екі, үш. Loca, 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 loca
Нормально чыкты ма? Да? Мен ойлан, манан булай сийсе тапа. Булай тартасың, нан. Нан тартасың. И кетип ба, кетип ба. 1 3. Елим деп еңіреген деп бұрандай. Үлкен бір рухани ән айтайын деп отырмын, сен батырды қыз. Маған көрген Шакира балконнан секіріп кеткен жер. Ай ба. Мен жаңа Нұрболхан айтты ғой, Шымкент қаласынан бізге көрімен хабарласып отыр. Лока-локаға айтады қазір. Мақпал ханым, сәлеметсіз бе? Алло. Саламатсыз ба? Макося? Саламатсыз ба? Аха. Макося? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Айтай беріңіз. Яқсы, керемет, тамаша. Талғат кеп, әбден көңіл күйіміз көтеріп, бүгін бағдарламамыз ерекше болып отыр. Иә. Қосылыңыз. Оразаларыңыз қабыл болсын. Рахмет, рахмет. Қабыл болсын. Бірден адам жиналды екен, ораза қабыл болсын. Бүгін Кентау келіп, вообще біздің көңіл күйіміз өте керемет болып отыр. Ерекше бағдарлама болып отыр. Ерекше, иә. Мен ондай әншіні, ондай өнер көрсетіп деп ойламаппын. Ауыр әншіні көрмедім деп. Жоқ, шынымен де мен оны әнші ретінде былай тыңдайтынмын, бірақ ондай қойылым көрсетеді деп. Ондай өнер бар екенін көрген жоқпын деп білемін. Ішіндегі табиғи тазалығы міне сыртқа шығып отыр қазір, иә? Шынымен де. Рахмет. Рахмет сізге. Бұйым дайыныңыз бар ма? Жоқ, жаңа гитарада ойнайды деп не істеп жатқан еді, ол гитарамен бір ән айтып берсе. Иә. Енді ол гитара мына жерде құлағы дұрысталған ба, дұрысталмаған ба, жаңа... Дұрыстап бересіз ба құлағын? Алмасына құлағы дұрысталған ба? Мен құлағымды дұрыстап бересіз ба? Дұрысталмаған ба не? Құлағы дес қырап қойдыр мына жерге? Қайсы? Әділет. Жанболатқа бер, Жанболат дұрыстайды. Сен дұрыстап бере аласың ба сен? Иә, бірақ тағы бір эфир күтесіңдер ма? Ойбай, мынаны қазір туралай алмайсың ау. Лока-локалына ғана айтып бере аламын мына бұл гитараны. Алма сен тез тұр, тез істей алады екен, берші. Оған дейін біз әңгімемізді жалғастырайық. Мен келтіре берейін Алмасқа барғанша. Енді... Бұл Нұрболхан, не істедің? Мына қойылымнан кейін енді жақында бір киноға түсетін ой туатын жер. Бірақ сен өзің түстің ғой негізі кино. 30 киноға түстім басты рөлде. Ей, қалай еді? Екінші рөлде, басты рөлде ойнаған 30 кинода. 30 кино? 30 кинода? Иә. Видеоны да 30 кинода. Түсімде десе. Жоқ, расында. 30 киноның бәрі шықты ма? Шықты, иә, бәрі шықты. Бірінші. Бірінші Ғашық жүректе ойнаған. Иә, білемін. Болды ғой. Соның өзі 30 кино тасымаймын. 30 сериал ғой. 30 серия бар. Жоқ, ол ойын. Бір киноның 30 сериясынан түскен десе. Сосын Наурыз кинода ойнағам, Замуж 30, Келинка Сабина 3-те ойнағам, Құдалар ойнағам. Сосын көп кинода ойнағам негізі. Андай қазақи, қазақандығын туралы ондай болған жоқ па? Ондай болған жоқ, бірақ осы Жоңғардан кейін мен режиссерлер көрген шығар, мен Ақан Сатаев көрген шығар. Ақан Сатаев ағамыз көрген шығар мен түрімді. Келеді екен, иә, андай. Енді шақырады, лақсы реклама жасайды екен бар ғой, келеді ғой. Жоңғардың жылқысын ойнатып қойса. Жүгіріп кеп сразу тізерлеп отырасың. Ей, Алмас, сен ұзақ істейтінен ғой? Өтірік-өтірік істеп бердің десе. Мінекей, гитараңыз. Бұзып-бұзып қайтадан ғой? Иә. Мхм. Естіп тұр ма? Мына ұстай тұршы. Мен әкеңді ұстап тұрайын. Тойда болады ғой андай. Інілер, ең бар дүкенге барып кел деген. Мынаны гитараны ұстап. Мына микрофон. А, болды, болды. Ана естімесе мен кінәлі бір. Это было летом. Меня зовут Джон, и Нила Раслада. Папа, возьми сумочку. Да, сынок, беги. Барады. Байқаймысың мынаға шақтамашаны? Бір адамға байланысты. Бір адамның болашағы. Жол тауып жолғасы жастар жаны, ананың орындалды бастарманы. Айтайын да, айтайын да! Айды, болды. Қандай ән айтып отырады? Қаланың тылсым түрлерінде қараймына сенің бейнеңе қараймын нәзік күлкіңе
aşık sağan jüreğim. Tek senne süyemen tandanna şayganna süyem senna hasıl tilegim sen ganna bulgalganda bağım menna jarım teregim. Туған күні сағат 12-ден асты, 86 жасқа толуыңмен Жамбыл. Рахмет. Жамбыл саған бар әлемдегі жақсылықты тілейміз. Рахмет. Отбасыңа, шаңырағыңа береке тілейміз, мереке тілейміз. Барша осы түнгі хабар ұжымының атынан және Кенталдың атынан және осындағы көрермендердің атынан туған күніңмен. Рахмет. Рахмет. Енді рахмет. Айтып үлгермеді, өшіріп тастадың ғой. А, бұл жанып баратырдан. Иә, қазақтана, өтіңді сөндірме деп, керісінше отты үрлеп өшірмейді деген сияқты бар. Енді біз тек қана саған сәндік үшін от жағып алып келдік, ойлаққан ма? Армандар орындалады, от сөндірген дегенде. Біз саған барлық жақсылық тілейміз. Арғашан. Құрметті барша қазақ елі, дәл осы жерде бағдарламамызды тәмамдаймыз және Жамбоның туған күнінде Кенталдың атынан әсем ән болады. Еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Күннен түгел шығайық. Түнгі хабар. Біз сіздерді жақсы көреміз. Ертең дәл осы уақытта жүздесеміз. Шай ішеміз. Ертең Жамбоның туған күнін міндетті түрде тойлайтын боламыз. Алтылашын деген сағынамасаң. Күннен түгел шығайық. Кеттік.